Қайырлы күн, құрметті студенттер! Бүгінгі сіздермен талқылайтын тақырыбымыз кардиотоникалық заттар. Кардиотоникалық заттар дегеніміз жүрек жетіспеушілігінде қолданылатын миокардтың жиырылғыштығын арттыратын заттарды кардиотоникалық заттар деп айтамыз. Жүрек жетіспеушілігі дегеніміз бұл миокардтың жиырылу күшінің бұзылысы мен жүрек лақтырысының төмендеуімен жүретін ауруларды айтамыз. Жүрек жетіспеушілігі кезінде жүректің қанды айдау қызметі төмендейді, яғни шамасы өте қабілетсіз болғандықтан, тіндердің оттегімен қамтамасыз етілуі нашарлағандықтан біз бұны жүрек жетіспеушілігі деп атаймыз. Жүрек жеткіліксіздігінің екі түрі болады: жедел және созылмалы жүрек жеткіліксіздігі. Жедел жүрек жеткіліксіздігі жедел медициналық көмекті қажет етеді. Неге, неліктен? Себебі ұстама қарқынды және жылдам. Қатты, ентігу, көбікті, қызғылт, қақырықты бөлінетін жөтел және суық тер, терісі бозғылт, еріндері көкшіл реңкті болады. Бұның барлығы тек жедел жүрек жеткіліксіздігіне тән болғандықтан жедел жүрек жеткіліксіздігі деп айтады. Созылмалы жүрек жеткіліксіздігі дегеніміз ол бізде баяу дамиды. Бастапқы кезеңдерде тек физикалық күштемелерден кейін көрінеді. Физикалық жүктеме кезінде горизонтальды қалыптан ауысқан кезде пайда болатын ентігу, одан кейін тыныштықта пайда болатын ентігумен жүреді. Бас айналу, шаршау, әлсіздік, тәбеттің болмауы, жүрек айнуы, аяқтың ісінуі, іш қуысында сұйықтықтың жиналуы, ісіну фонында салмақ қосу, бұның барлығы созылмалы жүрек жеткіліксіздігіне тән белгілер. Кардиотоникалық заттардың жіктелуі. Оларды біз үш топқа бөлеміз: полярлы, полярлы емес және салыстырмалы полярлы. Полярлы дегеніміз, бұлар бізде өте гидрофилді болғандықтан, суда жақсы еритіндіктен бізде бұларды гидрофилді деп айтады. Олар бізде страфантин және корглюкон препараттары. Суда жақсы ериді, бірақ майда ерімейді. Асқазан ішек жолында нашар сіңеді. Бүйрекпен жақсы шығарылады, ауыздармен байланысуы төмен және бұны тек қана біз көк тамыр ішіне енгіземіз. Кардиотоникалық заттардың жіктелуі: полярлы емес. Не себепті бұлар бізде полярлы емес? Липофилді деп аталғандықтан оған жататын тек қана бір зат – дигитоксин. Липидтерде өте жақсы ериді, асқазан ішек жолына жақсы сіңеді, ауыздармен байланысуы тез, ішекке сіңірілгеннен кейін бауырға түсіп, өтпен секрецияланып, асқазан ішек жолында реабсорбцияға ұшырайды. Бұл затты тек қана біз ішке енгіземіз. Салыстырмалы полярлы. Бұларға бізде жататын дигоксин және ланотазид. Асқазан ішек жолында 40 және 80% сіңеді, бүйрекпен өзгермеген күйде шығады, жиі бауырда метаболизмге ұшырайды, көк тамырға және ішке енгізуге болады. Салыстырмалы полярлы заттар жартылай липофилді, жартылай гидрофилді болғандықтан салыстырмалы полярлы деп айтамыз. Жүрек гликозидтері, олар бізде өсімдік шикізаттарынан алынған заттар. Мына слайдта көріп тұрғандарыңыздай, біздің қазіргі фармацевтикалық нарықта дигоксин, страфантин, корглюкон, целанит атты препараттармен шығарылатын дәрілік заттарды көріп тұрсыздар. Жалпы кардиотоникалық заттардың әсер ету механизмі. Кардиотоникалық заттардың әсер ету механизміне келетін болсақ, бұл заттар натрий, калий, атефаза жүйесін тежеп, клеткалық мембрананың иондарының алмасуын бұзып, калий ионының концентрациясын азайтады. Кардиомиоциттің цитоплазмасында натрий концентрациясын жоғарылатады. Кардиомиоциттерде қалыпты жағдайда кальций иондары жасушадан шығып, натрий иондарына алмасып, жасушаға ену қажет. Натрий иондары градиент бойымен жасушаға енеді, ал натрий иондары үшін градиент концентрациясы азайғанда жасуша ішіне натрий иондарының концентрациясы жоғарылайды. Алмасу белсенділігі төмендейді. Жасуша цитоплазмасында кальций концентрациясының дәрежесі жоғарылайды. Нәтижесінде кальций иондары эндоплазматикалық ретикулумда жинақталады және мембрананың деполяризациясы кезінде цитоплазмаға енеді. Кальций иондарының тропонин комплексінің тропонин С байланысын үзіп, актин мен миозиннің байланысын жояды. Нәтижесінде кальций иондары жиырылу ағуыздарын белсендіріп, жүректің жиырылу күшін белсендіреді. Жүрек лақтырысының жоғарылауы және тіндер мен мүшелердің қан айналымын жақсартады, миокардтың гемодинамикасын жақсартады.
Кардиотоникалық заттар өзіне тән фармакологиялық әсерлері бар. Ол слайдта көріп тұрғандарыңыздай оң инотропты әсер, теріс хронотропты әсер, оң батмотропты әсер, теріс драматропты әсер. Естеріңізге сала кетейік, оң инотропты әсер дегеніміз миокардтың жиырылуының жоғарылауын айтамыз. Теріс хронотропты әсер дегеніміз жүрек соғу жиілігінің төмендеуін айтамыз. Оң батмотропты әсер дегеніміз миокард қозғыштығының жоғарылауы. Теріс драматропты әсер дегеніміз миокард қозғыштығы мен миокардтың өткізгіштігінің төмендеуі. Теріс хронотропты әсер жедел жүрек жеткіліксіздігі бар науқастарда тахикардиямен байқалады. Ол дегеніміз парасимпатикалық жүйенің төмендеуі, симпатикалық жүйенің белсенуі және жүрек лақтырысының төмендеуі. Ол дегеніміз артериалды барорецепторлардың әлсіреуі, каротидті синус пен артериалды барорецептордың нервус вагустың қалыпты тонусын және симпатикалық белсенділіктің төмендеуі. Симпатикалық белсенділік оң жақ қарыншаның барорецепторларының қозуына және веналардағы қан көлемінің іркілісіне алып келеді. Жедел жүрек жетіспеушілігі бар науқастардың қанында норадреналин, вазопрессин, ангиотензин және ренин деңгейлері жоғары болғандықтан, бұлардың барлығы жүректің лақтырысының және жүрек соғу жиілігін жоғарылататын болғандықтан, жүрек гликозидтері теріс хронотропты, яғни жүрек соғу жиілігін төмендететін әсерге ие. Жүрек гликозидтері терапиялық дозада тахикардияны жоя отырып, яғни жүректің соғу жиілігін қалыпқа келтіреді. Жүрек гликозидтері сол жақ қарыншаның систолы кезінде қанның мықты ағымын қамтамасыз етіп, артериалды барорефлексті күшейтеді. Каротидті синустарда барорецепторларды ынталандырады. Артериалды барорецепторлардың белсенділігі нервус вагустың тонусын ынталандырып, симпатикалық белсенділікті төмендетеді. Жүрек гликозидтері холинергиялық түйіндерден жүрекке ацетилхолиннің бөлінуін ынталандырады. Нәтижесінде диастола қалыптасады, жүрек пен қанның қамтамасыз етілуі жақсарады, энергетикалық ресурстар қалыпқа келеді. Жүрек гликозидтері сонымен қатар теріс драматропты әсер көрсетеді. Ол дегеніміз нервус вагустың жүрекке әсері жоғарылайды, нәтижесінде синатриалды түйінде импульстің берілуі азаяды, атриовентрикулярлы түйінде қозудың берілуі тежеледі, қарыншаларда, пуркине талшықтарында рефракторлы кезең төмендейді. Оң батмотропты әсер. Оң батмотропты әсер дегеніміз жүректің қозғыштық қызметі жоғарылайды, автоматизм төмендейді. Оң инотропты әсер көрсетеді, ол систоланың қысқаруынан пайда болған жүрек лақтырысының жоғарылауын айтамыз. Жүрек гликозидтері, яғни гликозидті дәрілік заттар, оның ішіне дигоксин, дигитоксин, страфантин, корглюкон, уабаин препараттары жатады. Бұл препараттарды біз әдетте қолданыламыз жедел және созылмалы жүрек жетіспеушілігі кезінде. Бірақ әрқайсына тоқтала кететін болсақ, дигоксин жедел және созылмалы жүрек жеткіліксіздігі кезінде жыпылық аритмиясын тахисистолиялық түрінде қолданылады. Егер де дигоксинді көк тамыр ішіне енгізетін болсақ, оның әсері 20-30 минуттан кейін көрінеді, ұзақтығы 3 сағатқа созылады. Егер ішке енгізетін болсақ, оның әсері 1-2 сағаттан кейін көрінетін болса, әсері 8 сағатқа дейін созылады. Дигитоксин созылмалы жүрек жетіспеушілігі кезінде ұзақ әсер ететін жүрек гликозиді болып табылады. Ішке енгізгенде оның әсері 8-12 сағаттан кейін көрінеді, ұзақтығы 14-21 күн. Страфантин корглюкон ол бізде жедел және созылмалы жүрек жеткіліксіздігі жыпылық аритмиясын тахисистолиялық түрлерінде қолданылады. Және бұл көктамырішілік әсерін көрсетеді 20 минуттан кейін, ал ұзақтығы 1-3 күн. Жедел жүрек жетіспеушілігі кезінде жедел көмек ретінде тез әсер ететін жүрек гликозидтерін қолданыламыз. Оған жататын страфантин, корглюкон препараттары.
Созылмалы жүрек жеткіліксіздігі кезінде қолданылатын ұзақ әсер ететін жүрек гликозидтеріне дигитоксин, дигоксин, целанид препараттар жатады. Осы препараттарды сонымен қатар ырғақтың жүрекшелік бұзылыстарында суправентрикулярлы тахикардияда жыбырлы және пароксизмалды тахиаритмия кезінде қолданыламыз. Екінші топ гликозидті емес кардиотоникалық заттарға жататын бізде екінші топ бета-2 адреномиметиктер. Оған жатады добутамин, дофамин, және фосфодиэстераза тежегіші милринон, және кальций-синтезатор левосемидан препараттары. Бұл препараттардың әсер ету механизміне келетін болсақ, бета-1 адренорецепторларды ынталандыра отырып, GS белогын белсендіріп, аденилацикласа жүйесін белсендіреді. Аденилацикласа жүйесі белсенгеннен кейін, АТФ-тан циклдық АМФ бөлініп, циклдық АМФ-ка тәуелді протеинкиназа белсеніп, кальций каналының ашылуына әрекет етеді. Өз кезегінде кальций каналы ашылғаннан кейін, клетка ішіне кальций иондарының кіруіне ықпал жасап, өз кезегінде саркоплазматикалық ретикулумнан кальций ионының шығарылуын ынталандырып, клетка ішілік жалпы кальций ионының концентрациясын жоғарлатады. Бұл өз кезегінде актин мен миозиннің комплексіне кедергі болып тұрған тропонин С белогын ығыстырып, жүректің кардиомиоциттің жиырылуына ықпал етеді. Бета-1 адреномиметиктердің немесе гликозидті емес жүрек гликозидтерінің әсеріне келетін болсақ, ол бізде жүрек соғу жиілігін жоғарлатады, яғни оң хронотропты әсер көрсетеді. Сонымен қатар бұл бізде жүректің автоматизмін жоғарлатады, бұл оң батматропты әсер көрсетеді. Өткізгіштікті жоғарлатады, оң драматропты әсер көрсетеді, жүрек тонусының жиырылғыштығын ынталандырады, оң танотропты әсер және жүрек жиырылу күшін және лақтырысын ынталандырады, бұл оң инотропты әсер көрсетеді. Жүрек гликозидтерінің жедел жүрек жетіспеушілігі бар науқастарға гемодинамикалық әсерлері. Лақтырыс фракциясын жоғарлатады, жүрек лақтырысы жоғарлайды. Қанның минуттық көлемі ұлғаяды, сол жақ қарыншаның қалдық қаны көлемі азаяды, қарыншалардағы диастолық қысым төмендейді, қарынша қабырғасының күші төмендейді, миокардтың оттегі қажеттілігі төмендейді, субэндокардиалды қан айналым жоғарылайды, артериал қан қысым қалыпқа келеді. Гликозидті емес кардиотоникалық заттарды әсіресе біз қолданыламыз жедел жүрек жетіспеушілігі кезінде. Нақтырақ тоқталатын болсақ, добутамин жедел жүрек жеткіліксіздігі кезінде жедел көмек ретінде қолданылатын тез және қысқа әсер ететін жүрек гликозиді. Себебі оның әсері 1-2 минуттан кейін көрінетін болса, ұзақтығы 10 минутқа созылады. Допамин жедел жүрек жеткіліксіздігі кезінде және кардиогенді инфекция токсикалық және анафилактикалық шок кезінде қолданылады. Оның әсері 8 минуттан кейін көрінсе, ұзақтығы 5-10 минут. Милринон жедел жүрек жеткіліксіздігі кезінде және басқа кардиотоникалық заттарға тұрақтылық пайда болған кезде қолданылады. Бодылдарлық заттың ұзақтығы, яғни 48 сағаттан 72 сағатқа дейін созылады. Кардиотоникалық заттарды мүлдем қолданылмайтын жағдайлар болады. Ол екіге бөлінеді – абсолютті және салыстырмалы. Абсолютті дегеніміз жүрек гликозидтермен уланғанда қолдануға болмайды. АВ блокадасының екінші-үшінші дәрежесі болған кезде қолдануға болмайды. Және аллергиялық реакциялар болған кезде қолдануға болмайды. Салыстырмалы қарсы көрсеткіштеріне келетін болсақ, синусты түйіннің әлсіздігі, синусты брадикардия, жыпылық брадиаритмиясы, АВ блокадасының бірінші дәрежесі, қарыншалық аритмия, ауыр гипертониялық ауру, жүректің ишемиялық ауруы, созылмалы өкпе жетіспеушілігі, гипокалемия, гиперкальциемия, бүйрек жетіспеушілігі және тыныс алудың жетіспеушілігі. Дигиталисті улану белгілер дегеніміз жалпы жүрек гликозидтер организмде ұзақ уақыт сақталатын болғандықтан, бұлар бізде өте токсикалық зат ретінде есептелінеді. Яғни дигиталисті уланудың белгілеріне келетін болсақ, ол қарыншалық экстрасистолия.
көрудің бұзылыстары, яғни түс қабылдаудың бұзылысы, заттардың барлығын сары, жасыл түсті көру, көру қабілетінің төмендеуі, заттардың үлкен не кіші түрінде қабылдауы, сонымен қатар диспепсиялық бұзылыстар, анорексия, қысу, диарея болуы мүмкін, неврологиялық бұзылыстар, ұйқы бұзылысы, радикулиттер, маниакальды депрессивті синдром, парастезиялар, және тромбоцитопениялық пурпура, мұрыннан қан кету, және петехия, гинекомастия байқалуы мүмкін. Назарларыңызға рахмет, осымен біздің лекциямыз аяқталды.